құрметті көрермендер, иә, мен кәсіпқой музыкант емеспін, дей тұрғанмен студиямызға осындай керемет аспап келіп жатыр. Ол әрине қазақтың домбырасы, және де бұл домбыраның ерекшеліктерін көріп отырғандарыңызды, мінекей өте ерекше домбыра, түрлі түсті домбыра десек болады. Бұның қыр-сыры неде? Бұны әкеліп отырған мейманымыз кім? Дәл қазір сіздер білетін боласыздар. Енді біздің студиямызға қонағымыз келіп отыр. Гүлсана Мағзумбетова, түстер және географиялық фигуралар арқылы осы әдісті қолдану арқылы біздің балаларға осы музыкалық аспапта ойнауды үйретеді екенсіз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Бүгін көңіл-күйіңіз қалай? Керемет. Қайырлы таң дейміз, күніңізге сәттілік тілейміз. Және де алғашқы сауалдан бастасақ, осынау мінекей бұл аспап ерекше. Және де сіз ерекше балаларға дедік. Түрлі аутист балаларға дейміз, түрлі осы музыкалық аспапты толыққанды, яғни нотамен немесе есту қабілеті арқылы үйрене алмайтын балаларға музыка үйрете аласыз. Қысқаша айтқанда. Енді осы әдістің неден пайда болғаны, шығу тарихы және де сол төңірегінде айтып өтсеңіз. Бұл әдістің шығу тарихы 2017 жылы мен осы қалалық кел балалар атты балабақшада жұмыс жасаған болатынмын. Ол жаққа мен музыка пән мұғалімі болып кірдім. Менің домбырашы дипломымды қарап, біздің басшымыз неге саған домбыра үйірмесін ашпасқа деп. Мен келісе қойдым. Бірақ 2 ай жұмыс жасағаннан кейін кішкентай 4 жастағы балаларға нотамен немесе өзіміздің жергілікті музыкантым домбырашымыз Райымбергеновтың цифрлық әдісімен қолдану мүмкін болмай шықты. Өйткені балалар нотын да, әріпті де танымайды, санды да танымайды. Сондықтан осы түрлі түстермен және де геометриялық фигуралармен үйрету әдісі пайда болды сол жерде. Май айында мен кезекті еңбек демалысыма шыққаннан кейін өзім бұрын 45-ші зағип балаларға арналған мектеп балабақшасында жұмыс жасаған болатынмын. Ол жақта әртүрлі диагноздағы балалар болатын. Сол жерде ата-аналардың назы болатын. Біздер балаларымызды әр қарай дамытқымыз келеді, оларды үйірмелерге қатыстырғымыз келеді, онымен біздерді ешқай жерде алмайды деген. Өзіңіз білетін шығарсыз, кәдімгі музыкалық мектептің өзіне де түсу сау балаға да қиын. Өйткені ол жерде нотамен үйрену керек, ол баланың есту қабілеті дамыған болу керек. Ол жерге де көбісі түсе алмайды. Біздің Ақтөбеде 5-6 музыка мектебі болса, соған қаладағы қаншама баланың бір көп болғанда 0-3% түсет шығар. Сондықтан қалған балалар неге домбыра тартпасқа, неге басқа аспаптарда үйренбеске деп деген оймен, және де жаңағы зағип балаларға үйретейін деген оймен, май айында мен жеке үйдің қасынан кабинет ашып, балаларды үйрете бастадым. Жақсы, осы төңірегінде қазір тағы да жалғастыратын боламыз. Енді сауал, осынау өзіңіз осы негізгі білімді қай жақтан алдыңыз осы музыкалық білімді? Негізгі білім Ахмет Жұбанов атындағы музыка колледжінде тұрдым. Ал енді мінекей, менің қолымда домбыра, сіз осыны орталықта аштыңыз. Расымен де бағанағы сіз айтып өткен статистика, әрине қынжылтарлық статистика. Бүгінгі таңда енді осындай түрлі өмірдің, тағдырдың қиыншылығын көрген жас буын енді музыкаға сіздің осы әдіс арқылы үйрене алады. Енді бұл әдістің ерекшелігі неде, атап өтсеңіз? Ерекшелігі бұл әдіс, біріншіден айта кетерік, тек қана домбыраға арналған емес. Мен осы әдіс арқылы ноталарды өзгерттім. Барлық 7 нотаны 7 түске аудардым, және де 5 саусақты 5 геометриялық фигураларға аудардым. Бұл әдіспен кез келген пианинода ойнайсыз ба, қобызда ойнайсыз ба, скрипкада ойнайсыз ба, тіпті үрмелі аспаптарда да ойнауға болады. Өйткені оларды мынау әншейін қолды бояйтын, тырнақ бояйтын лак. Мен сонымен түстерге сай домбыраны бояймын. Сол сияқты пианинода
скрипканың да осы тәсілмен бояуға болады. Және де бұны мен ирену өте оңай, женгіл. Өйткені кез келген адам жазып білмесін, оқып білмесін, ноты танымасын тіпті түстер мен геометриялық фигураларды ажырата біледі ғой. Бұл әдістеменің кереметсі бұны мен үлкен адамдар да ирену алады. Өйткені үлкен адамдар, мысалға айта кетейік, менде 60-тағы кісі болды, домбыра тартуды үйренген. Оларда миында информация өте көп. Олар өз саласының маманы, және де айналасындағы барлық информацияны өзінің миына тоқиды. Сондықтан ноты үйрену ол кісіге қиын, 60-қа келіп қалған шағында. Ал бұл әдіспен бір жетіде екі ән бір күй үйреніп кетті. Енді осы сіздің мектебіңізге келіп, осы музыкалық аспапты үйренем дейтін оқушылар дейміз ғой, саны неше мұнды, неше оқушы келеді сізге қазіргі таңда? Қазіргі таңда үйренем деушілер өте көп. Қазір мен қасыма тағы да бір ұстаз алып отырмын. Берса, осы әдіспен тек қана Ақтөбеде емес, өйткені зағип жандар бізде емес. Басқа да қалаларда, Алматыда, Астанада ашқым келеді. Бұйыртса, болашақта сонымен қатар жер жүзіндегі жалғыз жер жүзіне ортақ тілі, музыка тілі ғой, ол ноты тілі. Бұл әдіспен мен жақын арада онлайн мектепті ашқалы жатырмын. Сол арқылы басқа елдерден де меймандарды домбыра үйретуге де болады. Енді осы домбыраны алып, осы бір кішкене әдісті көрсетсеңіз, қалай үйретесіз, неден бастайсыз дейсіз? Біздің Әйгерім расымен де домбырада ойнай алмайын деп айтқан болатын. Сондықтан біздің тікелей эфирдегі шәкіртіңіз Әйгерім болмақшы. Менде мынадай карточкалар бар. Осы карточкалар арқылы біздер саусақтарды үйренеміз. Алдымен сізге осы геометриялық фигураларды жаттау керек болады. Бұл геометриялық фигуралар барлығына белгілі. Бұл геометриялық фигуралар нені білдіреді енді? Бұлар саусақтар. Мысалға, қазір айта кетейік, жұлдызша, міне дөңгелек бұл бас бармағымыз. Қазір бас бармағыңызды көрсете аласыз. Содан кейін жұлдызша бұл сұқ саусағымыз. Сұқ саусағымыз. Содан кейін жарты дөңгелек бұл ортаңғы саусақ, одан кейін үш бұрыш бұл атыжық саусақ, және де төрт бұрыш бұл шынашақ. Осыны жаттайсыз. Одан кейін түстермен мен ақ қағазға компьютер арқылы шығарам, соны қарап ойнай. Керемет. Неке түсінікті, яғни бұл саусақтар сол қолдың саусақтары, яғни сол қолдың пианино. Оң қолға да пианино ойнағанда қатыстыруға болады. Түсінікті, енді құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бұл жоба расымен де осы Ақтөбеде туындаған дәл осы ханымның өзінің жеке жобасы, тіпті оның құжаты да бар. Сондықтан да егер ойланып жатсаңыздар, дәл осы жобаны әрмен қарай дамытамын деп жатсаңыздар, әрине өзіңіздің рұқсат сұрауларыңызға тура келеді. Ал енді сұрау алды, енді қазір музыка үйренем деп оқталып, алайда осы нота білмейтіндіктен бізде осы бел буа алмай жүрген қаншама жандар көп. Енді олар сізге қай жақтан баруға болады? Сіздің мекенжай қай жақта? Менің мекенжайым 11-ші микрорайонда, Медиапро. Жо, жеке емес. Жақсы, қалжың? Жұмыс кеңсесі. Медиапрода жұмыс кеңсем бар. Аха, Медиапрода жұмыс кеңсеңіз бар. Енді домбыра дедіңіз, пианино дедіңіз, тағы қандай музыкалық аспаптарда ойнауды үйретесіз? Әзірше тек қана домбырада үйретемін. Бізде дәл қазір мамандар аз болғандықтан сұрастырып көрдім, бірақ тап қазіргі уақытта бізде мамандар жетіспей жатыр. Өзіміздің жаңағы анау айтқандай музыкалық колледжімізге, филармониямызға мамандар жетіспей жатыр деп. Сондықтан енді біздің білуімізше, аутизммен ауыратын балаларды сіздер тегін оқытасыздар өздерің. Тек қана аутизм емес, менде барлық ауытқумен балалар оқиды дей аламын. Тек қана даундар жоқ. Аутисттер бар, ЗПР, ДЦП, кохлеарный имплантатпен балдар бар, құлақ естімейтін балалар бар тіптен. Сосын жақында көзі көрмейтін жандарға да әдістеме ойлап таптым. Бірақ рет көрдім,
ойнатып, енді сол жағын дамытсам деп ойлап тұрым. Міне қадырлы көрермен, көрдіңіздер ғой, әсіресе ерекше балалардың ата-аналары болса, біздің кейіпкерімізге хабарласуларыңызға болады. Неке сіздерді ата-аналарға бұл әрине үлкен көмек қол деп айтауымызға да әбден негіз бар. Енді осынау бір қауырт заманда, осынау осындай бір кезеңде дейміз ғой, қазіргі заманда осындай тегін, ешкім тегін нәрсе жасамайтын заманда тегін білім беру ол қаншалықты? Бұл сіздің азаматтық позицияңыз ба, әлде? Иә, ол менің азаматтық позициям, өйткені мен мұндай жандардан ақша талап ете алмаймын. Олар менде топпен оқиды. Топтық жұмыспен олар тезірек жетіледі. Сосын мұндай балалардың ерекшелігі жаңағы дені сау баладан жүз есе алғыр болғанда жоқ, алғыр емес, олар еңбекқор. Оларға үй тапсырмасын берсең, мысалы, жаңағы дені сау баладан артығы менің жасап келеді, және де тағы да сұрайды. Олар бір мақсат қойды ма, сол мақсатқа жеткенше тырысып бағады. Сосын осы методикамен, мысалы, әр адамның бір арманы болады ол. Мысалы, біреу кезінде домыраға қатысады, мектептің кезінде бір-екі ай қатысады, содан кейін тастап кетеді, өскеннен кейін түсінеді, мен неге сол кезде тастап кеттім, үйренетін кісім, қазір бір тіпті жиында отырмақта отырғанда да бірдеңе шертіп, көңілімді көтерер едім, немесе бір құлазған уақытта домбыра тартып өзімнің көңілімді көтерер едім деп ойлайды. Сондай жандарға да бұл методиканың жаңағы қосып берері өте көп. Енді осы орайда біздің тікелей жеріміздің көрермендері білетін шығар, әдетке айналған осы сауалды үнемі мен қоям, сондықтан да әдеттен озбай сізге сауалды қояйын. Енді осында ерекше балаларға тегін деді, ал қалған балаларға оқу ақысы қанша? Қалған балаларға оқу ақысы топпен 10 000 теңге, жеке дара 15 000 теңге. Мінекей құрметті көрермендер, көптеген жандардың көкейіндегі сұрақты қойдым. Хабарласыңыздар, Медиапро 11-ші ықшам ауданда орналасқан осынау таланттар, жұлдыздарды жағатын орталықта дәл осындай сіздің де балаңыз жұлдыз болуға лайықты. Енді адам баласы әрдай үйренсем, білсем дейді ғой. Енді болашақта қандай музыкалық аспапты игеремін деген ойда бар? Скрипка. Не себепті? Өйткені дауысы ұнайды, және де бұл ысқышты аспап. Мен музыкалық колледжде оқып жүргенде қобызда ойнағанмын, сондықтан ол маған оңайырақ болады деп ойлаймын. Өйткені мен пианинода ойнай аламын, қобызда ойнай аламын, домбырада ойнай аламын, енді скрипканы көрейін дедім. Енді бағана біздің викториналық сауалды сіз көрдіңіз бе, көрмедіңіз бе, сізге де қой өткім келіп отыр. Қазақ халқының, қазақтың ең көне аспабы қандай екенін білесіз бе? Білем. Қыл қобыз. Дұрыс жауап. Өте дұрыс, әрине қуаныштымыз. Ал енді сауал жалпы, осынау біздің қаншама жандар бар, соларды шақырдық, орталыққа келіңіздер деткенде, өзіңізден тағы бір үндеу болса, бүгінгі біздің бағана айтып өткен ерекше балалардың ата-аналары болсын, жалпы музыкаға әуес, алайда менде қабілетім жоқ дейтін жандарға бір өзіңізден жігерлендіру сөзі болса? Музыка барлығымыздың білімімізше ол ортақ тіл, жаңағын айтып кеткендей. Сосын музыка емге жаңағыдай құлазған уақытта, сосын денсаулыққа, мұйды дамытуға, есту қабілетін дамытуға, және де өзіңіздің жан дүниеңізді әсерлеуге, әдемлеуге пайдасы өте зор. Сондықтан, егер сізде құлшыныс болса, музыканы үйренем десеңіз, мысалы, музыканы тек қана тыңдағанда емес, сен оны орындағанда алатын әсерің одан жүз есе артық. Сондықтан, қандай да болсын аспапта, немесе ән айтып үйренем десеңіз, өміріміз бірақ қой. Сондықтан, ешқашан кеш емес, любой уақытта бастау керек.
кеш емес. Жақсы, көп рахмет Гүлсана ханым, таңсәріде осынау келіп, өзіңіздің осындай эксклюзивті әдісіңізбен бөліскеніңізге көп рахмет дейміз. Күніңіз сәтті өтсін, және де шәкірттеріңіз, дарын шәкірттеріңіз көп болсын деген тілекпен. Өкінішке орай біздің бағдарламамыздың уақыты тәмамдап қалды, сондықтан сізбен қоштасамыз. Ал көзқарақты көрермен, әрине сіздермен біз сәл ғана жарнамадан соң тағы бір мәрте жүздесетін боламыз.